Al hürmet dostlar, ortağa bir konağımız şakırayın. Ol jigittin aytuunşa, men uşak bende, poiz bende, avtobus bende, taksi bende, kanday köylük bolsa, men hiç kanday köylük tandamayım dedi. Karşı alıñızar Kazak estradasının jıldızı, Kayrat Nurtas bugün konakta. Hoş geldin Kayrat. Assalamu alaikum. Waqt tawıp kelgeniñe rahmet. Sizlerge de rahmet çağırganlarıñızga. Kayrat, bugün endi bizim taqırıbımız mına köylük turalı bolıp jatır. Jalpı bizdiñ endi sen nağız osı Көлікті көп қолданатын жігіттердің бірісің ғой. Ұшақпен де жүресің, пойызбен де жүресің, көлікпен де жүреміз, автобуспен де жүреміз. Негізі қазақтың әңгімесі осы пойыздың ішінде керемет жарасады. Пойыздың ішінде біз өзіміз жатамыз ғой, үлкен кісілердің әңгімесі бір-бірімен таныспайды, бірақ әңгімелерін айтып бара жатады, вообще таныспайды. Аттарын да сұрамайды. Бірақ бүкіл әңгімені ортақ әңгіме тауып алады да, бүкіл пойыз болып сөйлесіп бара жатады бір ғой. Самолеттің ішінде де сөйлесіп баратындар бар. Кейбіреулер бар, даже қай жерден түсіп қаласың деп сұрайтындар бар. Ұшып бара тұрған жер бірақ жер ғой енді. Таксидің ішінде де сөйлескендерді керемет. Мына таксистер білмейтін жоқ бар ғой. Бүкіл жаңалықтың барлығын новостьтан бұрын кешкі таксиге отырсаң солардан біліп отырасың. Негізі мен бір рет тоже менде де бір оқиға болды, Қайрат. Жолда бір кісі қол көтеріп тұр екен. Тоқтадым, үлкендеу кісі екен. Енді жаңбыр жауып тұрғасын енді алып кетейін деп. Артқа отырды, кетіп бара жатса маған айнаға қарап келе жатыр, қарап келе жатыр. Мен де көріп тұрмын, мен танып отырған шығар деп жаңағы енді. Бірізді маған бүйтеді, сіз осы бір адамға ұқсайсыз дейді. Мен іштеңе деген жоқ, мен де отыра бердім, а деп отыра бердім. Сұрақтар, ай, ұқсатады, ұқсатады дедім де бірақ. Жоқ, сен бір адамға қатты ұқсайсың дейді. Иә, ұқсатады, ұқсатады. Кімге деп едім? И ана кім еді, ана Тұрсынбек деген бар ғой дейді, соған ұқсайсың дейді. Енді қайдан білсін, енді тоқтайды деп ойламаған шығар енді. Бізді енді көп сөйтіп ойлайды, сендер де тоқтайды екенсіңдер ғой деп айтып жатыр ғой артынан енді. Сіз Тұрсынбекке ұқсайсың дейді. Иә, көбі сөйтіп Тұрсынбекке ұқсатады десем, сол бала жақсы, бірақ тез сөйлейді, түк түсінбеймін сөздерін дейді. Өзіме айтып отыр да кәдімгі. Қызық екен енді. Расымен халықтың арасында жүрсең, көп өзің туралы пікірлерді біліп жүресің. Халықтың арасында сен де өзің қалай негізі халықтың арасында көп жүресің ғой. Әлде халық жер жоқ жерде жүресің? Жаңалдегі танып жатады, көріп жатады кей кезде. Өзім қысылған кезде Қайрат Нұртасың ба деп сұраған кезде жоқ туған інісім деп алай салам жаңа. Туған інісім деп сен сеніп қалатындар бар қарап. Маған көбінесе бүйтетіндер бар. Сен Тұрсынбексің ба дейді. Иә, Тұрсынбекпін десем. Ойбай ау, Тұрсынбек телевизден қарағанда бір үлкен жігіт секілдісің. Өмірде қарасаң бір кішкентай бала екенсің ғой дейді жаңа. Телевизден үлкен болып көрінетін болып тұр. Мен де әзілдеп қоямын. Үйдегі телевизорыңыз үлкен шығар бәлкім деп жаңағы. Жақсы енді Қайрат, мен ең қызығы таңғалатыным, біздің таксилар Астана болсын, Алматы болсын, үлкен қалаларда негізі көліктерді айтып өтсек, шетелден көп келетіндер қолданады, ауыл аймақтан келетіндер көп қолданады. А бізде көп таксилердің іштері түтін сасып тұрады. Дұрыс емес қой? Дұрыс емес. Отырған кезде қалай болсын солай киініп алған. Ол деген кәдімгі қаламыздың бейнесі ғой. Тағы бір айнасы пойыздан түсті, аннан түсті. Келіп жаңа басқа сұрақтар қояды. Қыздар отырса олармен танысып отырады. Таксистің жұмысы емес қой ол, былай қарасаң. Ал кейбір жігіттер отырған жерде машинаны обсуждать етіп отырады. Мен қазір бетейін, сен қазір таксист бол, мен жолдан тоқтатайын. Сосын көп біздің осы қазақ жігіттерінің машинаға отырса айтып отыратын әңгімесі. Көрейік пе? Сен таксист болып көр енді. Ренжімейсің бе? Ассалаумағалейкум аға. Уағалейкум салам бауырым. Қайда барасыз? Неге дейін пирамидаға дейін апарып тастайсыз ба? Бейбітшілік келісім сарайы. Ол қанша бересің? Қанша болады? 1500 бір. Қымбат қой ағасы, мына тұрған жерге 1500 аласыз ба? 1200 нормально. Аға 500 теңгеге барып жоқ қой күнде. Папа деген сатты да бауырым. Пап, жақсы аға 700. Болды, отыр, отыр. 700? Отыр. Әрі отырш десең. Шоферға, шоферға әрі отырш десең. Рөлді мен ұстап отырайын деп. Права рөлік екен машинаңыз аға? Иә. Права рөлік екен. Қырғызстаннан ағам кеше. Қырғызстаннан сатып алдыңыз ба? Жақсы. Осылай келе жатады. Қасында отырады, отырады. Іші пісіп кетеді ғой жаңа. Біраздан кейін жаңағы таксиге айтады. Қай жылғы аға машинаңыз? 2002. 2002? 2002. Объемы қанша? 3.5. Жақсы екен ғой. Сол машинаны бір сатып алайын деп отырған секілді сөйлесіп отырады да кәдімгі. Ходок жақсы екен. Иә, ходок жақсы. Мягкий машина ғой, мягкий машина. Жұмысқа жақсы. Жақсы екен машинаңыз, жақсы екен. Свежий, доставленный ғой, иә? Иә, кеше Қырғызстаннан алып келдім. Қырғызстаннан айдап келдіңіз? Иә, алып келсеңдер болады Қырғызстаннан. Арзан болып отыр қазір. Мен де алдында бір досымда BMW болмайтын әңгіме айтып отырады да жігіттер осылай. Кімге керек әңгіме осы, мен таң қаламын да кеуімде. Осы көп жігіттердің арасында осындай кездеседі. Дейші таксистер де сен секілді кәдімгі жауап беріп отырады негізі. Қайрат, жарайсың бар ғой. Актерлік шеберлік тамаша екен. Олай болатын болса, біздің осы экран алдында отырған, студиямызда отырған қонақтарымызға бір әдемі әніңді тарту етсең. Әрине, әрине, рахмет. Қайрат Нұртас!
Енді көбісі мен осы Қайрат Нұртаспен ұқсатып отырады енді бүкіл адамдар. Жарық беріңдерші Қайратқа. Төрт шкафы. Крупный план. Бәріміз операторға шапалақ. Gelir de bosu yolu, şu yürüğüm tosup edim özümde.